9 мамыр. Бұл күн мен үшін күнтізбедегі ең ерекше күндердің бірі. Өйткені бұл күнге жету жолында біздің батыр бабаларымыз табандылықпен кеуделерін оққа тосты. 1941-1945 жылдар аралығындағы болған сұрапыл соғыста талай қазақ отбасыларының қабырғасы қайысқаны анық. Ер етігімен су кешіп, мұздай қару асынып, елді, жерді жаудан азат еткен біздің батырларымызға қандай ерлік, қандай мақтау сөздер айтса да жарасатыны анық. Сол сұрапыл соғысқа менің атам Алмағамбетов Алдажар Алмағамбетұлы да қатысты. Майдан даласында бірнеше ірі көлемдегі ерліктер көрсетті. Украина түбінде болған сұрапыл шайқаста атам ауыр дене жарақатын алып госпитальге жөнелтілді. Елде 2 ай ем алғаннан соң Майдан даласына қайта аттанды. Белоруссия түбінде болған шайқаста ерлік көрсетіп, жаудың бетін қайтарды. Және сол үшін бірнеше ордендермен, жауынгерлік медальдармен наградталды. Атам осылайша 1945 жылы ерлікпен елге оралды. Осылайша өзінің еңбек жолын, ұстаздық жолын Арал ауданында жалғастырды. Өзінен кейін бірнеше ұлағатты шәкірттер тәрбиелеп, елдің даму жолында өз үлесін қосты. Атамның соғыс салған ауыр жарақаттары салдарынан 1994 жылы өмірден озды. Бізге жеткен ерлік пен қаһармандық үлгілері жетерлік, бірақ солардың ішінде өз атамның елін жерін жаудан азат еткені, өз мамандығына деген адалдылығы мен үшін мәңгі үлгі болмақ. Міне биыл біздің аталарымыз үшін қымбатқа түскен ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойы. Біздің батыр бабаларымыздың ерен еңбектерін ұмыт қылмай, ұрпақтан ұрпаққа жеткізу біз секілді жастардың негізгі міндеті.